Еліміздің барлық өңірлерінде жұқпалы аурулар өршіп тұр. Эпидемиологиялық кезең басталғалы бері Павлодар облысында жедел респираторлық вирустық инфекцияның 5000-нан аса жағдайы тіркеліп, 11 адам тұмау жұқтырған. Сондай-ақ 295 адамның өкпесі қабынған. Дәрігерлер қаңтар-ақпан айларында науқастар саны күрт көбейеді деп дабыл қағып отыр. Қысайы респираторлық вирустық инфекция маусымы деп саналатыны белгілі. Эпидемиологиялық кезең басталғалы бері тұма ауруларына шалдыққандар қатары аз емес. На сегодняшний день, с начала эпидсезона... 2019 жылдың 1-ші қазан мен 2020 жылдың 1-ші қаңтары аралығында респираторлық вирустық инфекцияның 5587 жағдайы тіркелді. Олардың ішінде 2905-і 14 жасқа дейінгі балалар, 1 жасқа дейінгі балалар 389, аяға ауыр келіншектер 25. Бұдан бөлек 297 адам өкпе қабынуына тұмауға 11 адам шалдықты. Бүгінгі таңда тұмаудың Б типі өршіп тұр. Өткен жылы эпидемиологиялық кезеңде А түрі тіркелген болатын. Айта кетерлігі, бұл тұмаудың түрлері екі бөлек. Екеуі де адам ағзасына өзінше әсер етеді. Тұмаудың А типі өршігіш сипатқа ие. Сол себепті ол эпидемияға айналуы мүмкін. Б түріне шалдыққан науқастарда бір қалыпты өтеді. Вирустық инфекциялық аурулар ауамен таралады. Сол себепті дәрігерлер тұрғындарға қоғамдық жерлерде көп серуендеуге болмайтынын айтады. Ауырған жағдайда жөтелудің әдебін сақтап, қағаз майлықтарды қолдануды ескертеді. Алдын алу шараларын ұстанып, үйді дымқыл шүберекпен жиі сүртіп отыруға кеңес береді. Айгерім Базанбаева, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.